Семейде тұрғындардың бейбіт шерулер, пикеттер мен демонстрациялар өткізуіне арналған тағы екі жер белгіленді. Ол үшін Мелькомбинат аумағы мен Энергетик шағынауданы маңындағы жер телімі берілді. Бұл туралы шешім қалалық мәслихаттың кезектен 46-шы сессиясында қабылданды. Депутаттар сондай-ақ Шүлбі кенті мен Семейге қарасты 5 ауылдық округтің бюджетіне енгізілген өзгерістерді бекітті. Депутаттар қала әкімінің орынбасарлары, қоғам мүшелері мен жергілікті атқарушы билік өкілдерінің қатысуымен өткен қалалық мәслихаттың кезектен тыс 46-шы сессиясының күн тәртібінде 8 мәселе қаралды. Халық қалаулылары алдымен Шүлбі кенті мен Приречный, Көкентау, Новобаженово, Озерки және Ертіс ауылдық округтерінің бюджетіне енгізілген өзгерістерді бекітті. Экономика және қаржы бөлімі жетекшісінің орынбасары Елена Кузнецованың атап өткендей, енгізілетін өзгерістер ауылдық әкімдік қызметкерлерінің ақысын көтеруге байланысты. Жалпы округ бюджеттерінде айтарлықтай өзгерістер болмайды. Үлкен мәселедер жоқ, бірақ ең бірінші мәселе республикадан келген ақша, жалақалары госслужащийлердің көтерілгесін, соның жалақасы ауылдың округтің жұмысшылардың үкіметте істеп жүргенден, акиматта істеп жүрген кісілердің жалақалары өседі. Енгізілген өзгерістерді талқылау барысында 4-ші деңгейлі бюджет аясында ауылдық округ әкімдері өздеріне қарасты аумақтарды дамытуға бағытталған іс-шараларды жүргізуге міндетті екендігі айтылды. Сондай-ақ жергілікті деңгейдегі бюджетке аударымдарды бақылау жұмыстары әлі барлық ауылдық округтерде жолға қойылмаған. Сонымен қатар өңірдегі ауылдарда жер салығынан түсетін қаражатты жинау бойынша әлеует толық пайдаланылмайды. Қала әкімінің орынбасары Қанат Әділбаев қазіргі таңда бұрын берілген жер телімдерін тиімді пайдалану бойынша тексерулер жүргізіліп жатқанын атап өтті. Сондай-ақ ол жергілікті билік пен шаруа қожалықтарының бірлескен қызметін ауыл әкімінің айрықша бақылауымен жүйелендіруді айтты. Шаруа қожалықтары пайдаланбайтын жер телімдерін өздері қайтаруда және әкімде бұған назар аударып отыр. Егер шаруа қожалықтары болса, онда ол шаруа қожалығының басшысы қанша қызметкердің еңбекақысы 4-ші деңгейлі бюджетке түсетінін білуі тиіс. Сессияда жиналыстар, бейбіт шерулер, пикеттер мен демонстрациялар өткізуге арналған орындардың тізімі бекітілді. Өкілетті орган бұған дейін мұндай іс-шараларды бейбітшілік аралы Абай, Әуезов және орталық алаңдарда өткізуді мақұлдаған болатын. Енді бұл тізімге Энергетик шағынауданы маңындағы жер телімі мен Мелькомбинат ауданындағы аумағы енді. Жалпы білесіздер, Семей қаласында қазіргі таңда 5 орын бар, бейбіт жиналыстар, митингер өткізу туралы. Сол орынды жаңағы кішкене кеңейту мақсатында үстіне 2 орын қосып отырмыз. Бұның барлығы жаңағы халықтың өзінің ойын пікірін еркін айтуға мүмкіндік беру мақсатында біз орындарды кішкене кеңейтіп, осындай мәселені мәслихатқа енгізіп отырмыз. Халық қалаулылары күн тәртібінде қылмыстық жазаны және қылмыстық құқықтық ықпал ету шараларын орындайтын мекемелер мен органдардың қызметіне жәрдемдесу жөніндегі комиссияның дербес құрамын қарады. Рыскүл Мәдібасова, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.